Құран бағыштау үлгісі. Ең алдымен Фатиха сүресі оқылады. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Ияка на'буду ва ияка наста'ин. Ихдина ас-сиратал мустaqим. Сиратал лазина ан'амта алейхим. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Оқып болған соң әмин деп айтамыз. Әмин деп әр уақытта іштен айтамыз. Одан кейін Иқлас сүресі 3 рет оқылады. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Қул хуаллаху ахад. Аллаху-ссамад. Лам ялид ва лам юлад. Ва лам якун лаху куфуан ахад. Сосын Субхана Роббика оқылады. Садақаллахул азим. Субхана Роббика Роббил иззати амма ясифун. Ва саламун алал мурсалин. Вальхамдулиллахи Роббил аламин. Одан кейін дұға жасаймыз. Я Алла, осы оқылған Фатиха Иқлас сүресінен болған сауапты Адам ата мен Хауа анаға, пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламға, барша дүниеде өткен пайғамбарларға, сахабаларға, шахидтерге, дүниеде өткен барша мұсылмандарға, өзімнің дүниеден өткен ата-бабаларыма, әке-шешелеріме, туған-туысқандарыма аты жөнін айтып кету керек деп бағыштадым. Я Алла, осы кісілердің рухтарын осы оқылған Құран аяттарымен нұрландырып, қабір азабынан сақтап, жандарын жаннатты ете көр. Бұл дүниеде біліп-білмей істеген күнәләрін кешіре көр. Я жаратқан ием, ақырет күні ол кісілердің амал кітаптарының оң жақтан болуына нәсіп ете көр. Дұға жасап болған соң Раббана атина деген дұғамен тамамдаймыз. Раббана атина фид الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار